Алматыдағы Алатау ауданының селден зардап шеккен тұрғындарына әр түрлі қылмысы үшін бас бостандығы шектелген азаматтар көмекке келді. Бұл тәжірибе жыл басында қабылданған жаңа қылмыстық кодекстің негізінде жүзеге асып отыр. Тақырыпты тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. 23 шілдеде жүрген сел Алатау ауданына да жеткен болатын. Тасқын су Алғабас ауылындағы 135 үйдің ауласын басқан. Алғашқы күнмен салыстырғанда балшық анағұрлым азайды дейді тұрғындар. Жаңа қылмыстық кодекстің 44-ші бабына сай бас бостандығы шектелген жұмыссыз адамдар алғаш рет қоғамдық еңбекке тартылып отыр. Бас бостандығынан шектеу жазасы ол бас бостандығынан айыру жазасынан бөлек жаза. Бұл жаза тағайындалған тұлғалар бұлар бостандықта жүреді, бірақ заңмен көзделген шектеулер оларға салынады. Сол бірақ олар бостандықта жүріп жұмыс істеуге, оқуға барлық мүмкіншіліктері бар. Қазіргі кезде олар егер жұмысқа тұратын болса, бұл ондай жұмыстардан босатылады. Қазір ауданда бас бостандығы шектелген 50 адам есепте тұр. Енді олар 5 күн бойы аулаларды батпақтан тазартады. Прокурордың өзі кеп көрді үйдің ішін, адам береміз деді, көмек береміз деді. Енді аяғын күтеміз қалай тазаланатын. Зіл батпан балшық Жанспаевтар отбасында әбден әбігерге салған. Бірінші күні балшық осы жерден болды. Бәріне, конечно, рахмет, көмектесті. Бірінші күндері сағат таңғы 7-тен түнгі бірінші күн түнгі 3-ке дейін жұмыс жасады. Өз күшімізбен бұның бәрін шығара алмасайды, конечно. Қазір ауыл тұрғындары комиссияның шешімін асыға күтіп отыр. Тиісті шешім қабылданған соң қала басшылығы уәде еткен өтемақыны алады. Ұлан Нарынбек, Гүлнар Омарбекова, Ерлан Шалбаев, 24 KZ, Алматыдан.